Ассаламу ғалейкум. Мінекей, бүгін мана шөптің өзі соңғы уақыттары, короче, көктемде ғана өседі и обратно жоқ болып кетеді. Соны қол тимей бір талайдан бері бүгін сәті түсіп даладан қазып алып келдім. Енді мынадай сары гүлдері болады оның. Білет шығар, барша қазақ біледі, енді кез келген жерде өседі. Бұны біздің қазақтар арам шөп дейді. Агородқа неге шыққанда жұлып алып тастаймыз. Тамыры мінекей. Короче, мінекей мынадай пух болып бітеді ғой артынан гүлдері. Мына қара, ойдай қазып алып келдім, короче. Енді бұны қазір мен жуып, тазалап, конкретно сосын тұмба жасап ішетін боламыз. Бұл деген енді сахармен ауыратын адамдарға, қанды тазартуға, вообще айтқанда ана почка дейді, бүйрекке, барлық затқа өте пайдасы зор, керемет. Қазір мына гүлдерді мында салатын боламын, ыстық сумен қайнатып. Мінекей мына тамырларын кесіп алатын, бұларды жуып, кептіріп алып қоямын қысты күнге. И жапырақтарын тоже солай қазір тазартамын, мұздай суға саламын, как положено жуамын, жақсылап тұрып мыналарды. Содан кейін кептірем, шетінен алып, шай ретінде қайнатып іше берем. Қазір жұмыс барысын көрсететін болам. Бұның ешқандай қиындығы жоқ. Даладан қазып алып келгенде тамыры мінекей, тамырымен алу керек, тамырын жуып, әбден, как положено, кептіріп, алып қойсаңыз сізге қыстайға былай зор пайдасы. Мына гүлдері тоже солай, қайнатып ішесің, жапырағы да тоже солай. Шамалы ашылы болады, әркім әртүрлі мед салып ішуге болады. Там я болмаса солай өзімен ішуге болады. Таңертең, таңғы аста, кешке жақын жатарда керемет сондай пайдасын береді. Өйткені бізде Қазақстанда сахар ауруына ем жоқ ешқандай. Құдай сақтасын. Бірақ Аллах тағала бізге әр аурудың емін жараттым дейді. Мінекей осындай біздер арам шөп деп жүрген шөптер. Сондай бір керемет емдік қасиеттері бар. Мінекей ажыратып болдым. Короче, осындай тамыр жиналды менде. Қазір жуам мұздай суға. Енді бұл тамыры деген бар. Өте жұп жұмсақ та сондай. Ана агородтарда өсіп тұрады. Адамдар түрі ебедейсіз болып өсіп тұрғанға, адамдар ана ұстағысы келмейді да, қолына кәдімгі перчатка киіп сөйтіп жұлып атады. А негізінде жұмыс жасасаң бұны мен, өте жұп жұмсақ бар ғой. Сондай кәдімгі тамыры деген, кәдімгідей сен өзі бұны ішпей атып, пайдаланбай жатырып, саған сондай бір жылулық сыйлайды. Энергиясы қатты бұның, короче айтқанда, энергиясы мықты да адамға деген. И жапырағы да сондай, былай қарасаң да, бір тікен сияқты бірдеме көрінеді, бірақ деген өте сондай жұп жұмсақ, сондай нәзік бар ғой. Несі, тамыры да сондай нәп нәзік бір. Енді жуам қазір бұны. Жуып бастайым, әпәдемі алдырып. Мінекей жуып болдым. Таптаза болды өзі да, сондай бір таптаза назад. Анадай бір чистоплотный адамдар болады ол бір. Соның ішінде қыздар желкеніп өзінше ойлас, анау-мынау дейтіндер. Пожалуйста, мінекей. Сырты деген өте тез ашылады, кәдімгі банан сияқты. Тартасың алып балады, все. Пожалуйста, дайын. Мінекей қаншама мусор шықты. Енді бұны ойба ем екен деп қазып алып беріп қайнатып іше бермейсің. Бұны атып жуасың, тазартасың. Как положено. Көрдің ба, қанша мусор шықты мына қара. Вот солай достар, домалақпастар. Әр нәрсені пайдаланып білу керек. Егер ем керек болса, дұрыстап тұрып қара видеоны, лайк бас, тіркел, білмей жатқаның болса сұра, как положено. Біз айтамыз сосын, қалай болатын. Давайте.